Күніңіз яхшы болсын, Балия Мағат. Бүгін дүйсенбі, Қарағыс айының 5-і Емьяңы Юмады Ноғай бүлігі ашады. Түнеуінлерде Түркия қыралында халқымыздың яшауында белгілі іс болды. Мұнда Ноғай футбол лигасының финалы озды. Онда түрлі қыралылардан біргесек футболшылар жиылған еділер. Болған амалама ақында оның қатнасушылары ем ұйғынлаушылары ақында ямағатшылық әрекетші Анкарадан Энгин Демирок хабарлайды. 2022 yılında bizim Ноғай футболдың 6-сы Türkiye'nin başkalası Ankara'da sport Türkiye sport ministerimle birge buldu. Birge sport minister Ноғай futbolga sponsor buldu. Biz bir proje yazdık. Projenin adı sınırsız futbol. Sınırsız degenin manası bizim Ноғайлардың yaşayan krallıklardın sınırlarını biz kaldıramız. Bari Ноғай yaşlarda futboldan sebep yığladılar, birge boladılar. Ondan sebep atı sınırsız futbol projektin. Turnirde Cumhurbaşkanı Prezident Erdoğan'dan yetekçisi Yalçın Topçu ağamız katnastı. Suveciya, Norveciya, Germanya, Hollanda, Romanya, Terekli Mektep, Türkiye'den de iki komanda katnastı turnirge. 8 komanda katnastı. Turnirin sonunda Terekli Mektep ve Türkiye'den Gökboru komandaları final oynadılar. Finalda Gökboru komandası yıktı ve şampiyon oldu. Turnirden son otelde konsert oldu, müzika program oldu. Onda Arslanbek Sultanbekov, Renat Canibekov, Abidin Nurlubayev, Mulati Bazarbayev yırlar yırladılar. Атты қамыш өлтірер, ерді намысы өлтірер. Лошадь подстегивает плетка, мужчину – совесть. Атты қамышымен соқпа, еммен соқ. Погоняй лошадь не плетью, а кормом. Ат мінмеген ат мінсе, шава-шава өлтірер. Тон кимеген тон кисе, қаға-қаға тоздырар. Если на коня сядет тот, кто никогда не садился, то загонит его. Если шубу наденет тот, кто никогда не одевал, то частым вытряхиванием изорвет ее. Яңларда біздің ердесіміз Еркін Шахар поселогының орта мектебінің етекшісі, Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы оқытушысы Радима Канглиева өкіметлік грантқа тиесілі болды. Сол игілігімен байланыста бүгін біз Радимады қонаққа шақырғанбыз. Күн яқшы болсын, Радима. Күн яқшы болсын. Радима, сен өзінің яшауын көбісін деп айтпа ғойля, көп заманын бағыслағасын педагогикалық әрекетке, яңы училищет құтылып келгеннен басылап, сен сол мектепте құлық өтіп келесің. Сол өзінің тармағында біргесек етімсілерге де етіскесің, сен Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы оқытушысы боласың. Тек не өнерді, мен баленді айтып оздық, біз сен икон үкіметлік грантқа да тиісті болдың. Соның ақынан айтсаң екен. Мен өзің айтқандай әлемет. 30 yıl ardında педучилище құрылған айым келгенмен Еркен Шахар поселогының мектебіне 30 yıl сол бір жерде құлық етемін. Сауға деген сауға құлық етіп сауға алсаң ол жалғыз адам оны ала лайықты ол. Онаға ярдамласпа керек. Ярдамласақ кім ярдамласақ? Оның коллективі ярдамласақ. Орын оқытушылары. Сонан сеуіп бір адем бір затқа да бір зат ала лақту, бір зат ата лақту. Онаға қатынасқанлар. Менің сауға алғанымға үкімет, менің оқытушыларымға сау болсынар олар. Грант мен алғаман орыс тілінен проект етіп. Проект бағысланған 5-ші, 6-ші, 7-ші классларға. Мен айтқандай, өзімнің оқытушыларым, өзім мектепім оқытушылары, басқа районда басқа
окутушуларда ярдам эткендер. Сау болсуңар. Мынадан алдын сен сондай кулукларда, проектлерде нерде катнашкасың? Мен билемин, көп затларда, көп кулукларда бардырга сотуму? Ар окутушу да солай кылгыт эди, сөйлө. Окутушу окуткандан башка, ар проектте де, ар конкурста да зат бар, сонда өзүн көрсөткүсү келет. Өзүн балдарымын. Балдар болмаса өзү özünü körgüstüp, sauğa alsa, öktümüz özünü, ondan başka уже biz mektepke. Туура айтасың, Радима, мине көп болмай сага тада бир икон неде тапшырдылар кулукту. Ол жетекчилик кулук, ол директордун сага сондой икон орунду сайладылар. Не десең, коллектив икон, Эркин шаһар поселогунда икон көп милеттүү, элбетте мектепке де көп биргесек балдар келеди. Эми сен сонун директор болуп яңыларда сайландың, салындың ден демесең кутлайман, кайрылса атке болсун. Бүгүнкү күндө директор ол алдыңында көптөк окутушу туу, икон менеджер деп болмайды. Көп проектлерде да катнашып айлык, сөйлө яшап алдыга барады, окутушулар да сондой болуп алдыга барма керекler. Бүгүнкү окутушу кайдай болма керек сенин оюңша? Кайдайды мына сенин коллегаларың? Сен өзүң кайда яшаман жашайсың? Сау бол, кутлагың гана. Мен өзүм жетекчи болуп келгенге, жетекчи болуп келдим. Мага жеңил кылык өтпөгө. Не болот жеңил кылык өтпө? Не десе, менде өзүмдүн окутушуларым, менім коллективім, бекару адамдар. Айтқаныңды етіп, еткеннен басқа олар бек ақылды адамдар. Коллективсіз етекші, етекші ту. Олар маған жардам етеді, мен оларға жардам етемін. Әрбір құры етекші ту, әрбір оқытушы да. Сөйле бек сондай заман, балалар бек біледілер бізге көре, интернетпен сөйле көреміз. Олардың, біз оларды үйретеміз. Олар бізді үйретеді. Сорамаға да ұялмаға керек ту. Сонан себеп оқу алдыңғандай ту. Оқушылар да басқа болмаға керек. Олар оқушы басқа болай үшін, оқытушылар да басқа болады. Сау ерлерде де оқимыз. Әрдайымда институт повышения квалификации оқымаға барамыз. Оннан басқа платформалар, саулай платформаларды отырамыз. Ар зат бар, сонда саулай окутушулар катнашадылар. Өзлөрү үйрөнөдүлөр. Билмеген затларын интернетте сурайдылар балдардан. Үйтүп болмага да болот. Уялмай, олар бизди үйрөтөдүлөр, биз оларды үйрөтөмүз. Сондай заман келген. Орунда турмайды окуу. Бек продвинутый деп айтпайбы? Алдыга барады. Вот, алдыга барадылар. Бек алдыга барады окуу. Сөйлөгү заманда өкмөт жактан да биргесек амалар этилинеди, билимлендирүү тармагын алып караганды өрлөндүрүү үчүн. Ону мине сөйлөгү жашоого келисилер тийиш үчүн. Мине алып караганда биздин райондо биргесек школаларга да ремонт этилинеди, кайдама оборудование, техникалык базасы да жаңыртылады. Сол маанайда сизде мектепте кайдай жаңылыктар барды? Эмне заттар этилинеди? Кайда бөлмөлөр ашылынадылар? Ашылам мекендер? Ашыладылар, ашыладылар. Бек көп. Сөйлө министерство образования бек көп берген өзүнүн бетин именно вот окууга. Окууга. Точка роста. Былтыр точка үч кабинет ашылды. Точка роста. Биология, физика, химия. Бек кужурлу болот у балдарга. Дерстер кутулган айым үйгө шоуп кетпей, окутушулар өздөрүнө кетип, ондо окутушудан башка өзүбүзгө да, өзүбүзгө да кызыклуу болот. Карамага затты ал жаңы келген, у жаңылыс, жаңылыслар зат болот, калай болот. Асят Умаровна кирсең, өзүндө этеди нелер аши бир лаборатория, өзүндө лаборатория бир башка. Кресин Елена Владимировнага биология, онда өзүнчө кызыклы. Кресин химия кабинетке, онда өзүнчө кызыклы. Бек балдарга жарайды, балдардан да бек өзүбүзгө да жарайды.
Тагы да бир жаңылык бар, мына билимлендирүү тармакта мен билемин көплеген конкурслар озгарылып турулар. Көплеген кайдан балдарда амаллар ашылган, көп жерде катнашпага. Сөйлөгү замандан ал каладын баласына, ал поселоктук, ал ауылдан чыккан деп айырылмайтан бар. Неге десең, ар бир бала бир жерде катнашпага амал бар. Эркин шаар поселогунда да билимлендирүү ар дайым да жогору эди. Ар заманда да биз билемиз, мына сөйлөгү заманда жылдын соңу бираз келеатыр, декабрь айында карагыз дейбиз биздин огойша. Кандайдыр бир тамамлар согулады, балдарыңыз бир жерде катнашадылар, барадылар. Мына сөйлөгү заманда бизде республикалык орталыгында да Черкесикте биргесек затлар ашылынган. Биз билебиз мына ару кыйтаган, кайдам талаплы балдарга, зегенли балдарга деп ашыладылар. Ондан соң айтабыз биз орталыклар, инновациялык технологиялардын орталыклары, сиздин балдарыңыз сол затларда катнашадылар. Кайдай көрсөтүмдөр көрсөтөлөр. Катнашадылар. Куру катнашып калмай, катнашкандан соң уже еңмей де керек. Каерде катнашсаң да алдыга баргың келеди, еңгиң келеди. Мен өсүле мектепте болду олимпиадалар ар бир предметтен. Ондан еңгендер барганнар районга, районда болады со саулай предметлерден де болады олимпиадалар. Ар бир балага янымыза ооруп, ар бир балага азырлап, окутушусу, саулай мектептин окутушулары сонага янымыза ооруп турабыз. Курук катнашкан, өзүң айткандай, катнашкан тутал мен еңгенди сактайбыз, еңгенди сактайбыз. Ондан башка бек көп конкурслар болот. Учитель года. Мене яңылардан озды өзіміздің мектепімізде. Бес адем қатынасты. Ең көші болып шыққан учитель физики Фоменко Ася Тумаровна. Ендіксі ол 9-ында, мене декабрьдің 9-ында бізміш қолды Көрсетек районда. Өзіміз ойлаймыз, бек ару, білімілі оқытушымыз еңгіктеп, саулай окутушуларыбыз сонага катнашып, онага жардам этип, незат керекти деп касында жүрөбүз. Мен де эң тийисли еңсин дегенди сагынамын. Эми ким тийислиди? Ар бирисинде жанымыз ауырыйды. Сол еңгенин сагынамын. Радима, мен энте бир суроо бергим келет. Сен өзүң эми ауылдасын боласың, икон халк ауылынан, икон халк ауылдар дайымда ногай тилди берүүгө икон эсетилет анеди. Биздин маалымат окутушубуз бар эди. Кубекова Зоя Мусовна, элбетте онун да мен берген адетлери, окутушулук адетлери сага кандайда бир берген бар, өзүнүн үлүсүн киргизген болор. Сен ногай тилден эми адабият тан окутушу болуп биргесек ел кулуп откесин. Ногай тил эм адабиятты бермеген менин моюмша сөйлөө эңил тул. Балдарга аны бир тыс тилде үйрөткөн болуп үйрөтүлөт амбур окутушуларга бек кыйын болады. Сол алде мен айтып оздун 30 жылдын боюнда үйрөткөн мен балдар деп неза түрлөнгөндү. Кандай кыйынлыктар менен расасыз? Сөйлөгү заманда алдер кайдайды ногай тилди берүү менен бар керектүү затлар жетсем, балдар сөйлөйдүлөр ногай тилинде. Калай ногай тилди бермей, кандай кыйынлыктар менен расасыз? Сорауыңны басынан басылап айтайын. Кубекова Зоя Мусовна ногай тилинин окутушусу, язык жаткан жери кенет болсун. Сондай бек ару адем, бек ару адем. Сөйлөгө шүкүл, биздин мына окуучуларыбыз раса карасабыз, мына андан чыгып кеткен уже мектептен кеткен адамдар сорауну расабыз бир-бирибизден. Раскан сайын өтүрүп айтпаймын, раскан сайын онун акында айтабыз. Ногайшада окутуп ярасық етіп сөйлеп бізді. Өзіңнің тіліңді білсең, ашып оқысаң, қайдай әдетлер, қайтып етпей керегін, 5-ші класстан басланады олар. Адем келсе тұр, иконды сыйла, кішкейді біл деп, саулай, міне қайдай зат етпей керекті. Ноғайда қайдай әдет бар, қайдай ел бар. Көтере затты бізім ноғай кітапларымызда жазылған. Сонан себеп, білмеген адам, аңламаған адам, сөйлемеген адам ол затты білейік ту. Айтылады да, тілің өлсе, халқың өлген деп. Сонан себеп, үшін айтасың, шаһардың мектебінде бізде бек көп түрлі мілетлі адам бек көп. Сонан себеп, онда ноғайша сөйлейтін ағалар бек аз. Оқытушыларға да біраз қиын болады. Қиын
Неге десе орын үйлерінде адамдар сөйлемейдер. Үйлерінде аталары, авалары сөйлемесе, оқытып шуға да 40 тақиқан арасында қалай үйретейіксін оны, ойнап, сөйлеп, әдетті де біліп. Болған затты ол кішкенекей заманның арасында оны үйреніп алайық тосын. Сонан сөйіп, айтамыз, сөйлеңіз балалар, орды үйретпей керек, а, ә деп ту, оларға бет бермей керек. Бір құжырлы затлармен сказкалар салып, ертегілер салып, ярасық сөйлеп, адем өзі оқытушы, ярасық болып келіп, соны ярасықты айтса, бір-бірлермен сөйлесе, балаларды қарап, не ярасық тілдің ау білмей керек, порман деп, сөйтіп үйретпей керек, пор, атан аваларына айтып, балалардан yazıp алып сөзлүклөрү бар. Сөзлүк яздырадылар, сөзлүктү английский языкта этип, нугайшады, английский языкта этип окуйбыз. Сөзлүк yazıp, онун переводун yazıp, олардан ата-аналарды өздөрүнүн балаларынан үйрөнөдүлөр. Сөйлө. Министерство образования сөйлөбек бек икон бет окууга, билимге туган тилдер үчүн айтасың, туган тилдер. Сонан сөйлөп, карайдылар, келедилер. Зат керекілерін сорап, кітаплар бар, етісседі, бірінші, екінші, сонды ярасық, сонды ару кітаплары. Сонан сеу. Міне бір... Ең оқытпа керек. Оқытпа керек. Білмей керек. Бала білмей керек өзім тілін. Қайтып то білмей. Сөйтіп ойлаймын. Міне неше бір жылдар артта, 10 жыл артта да оқытпаға сүймейтіндер көлемеді. Ата-аналардың ішінде тілді керек ту бізге, мына тілді үйренмесін қиын болады деп. А сөйле қараймын, басқа мектептерде тергеп қараған заманда оқытпаға сүйгендер көлем бола береді. Тілді білдіргілер келеді, таңдар бар. Сізде мектептерлер қайдей сонымен неде тілді, нұғай тілді, туған тілді. Өзің айтқаның, Алимат, міне сен айтқаныңдай. Өздері бізде бөлінеді. Біздің мектепте бөлінеді. Орыс тіліне, шеркеш тіліне, абаза тілі беріледі, ноғай тілі беріледі. Ноғайша білмегендер, әйелдерінде, ата-аналары ноғай болса да білмегендер, әкетіп отыртатын әйелдер орыс тіліне. Аңламаймыз. Қайтып ярдам етейік біз үйде деп. Міне сөйле, өзің айтқандай, жоқ. Орыс тілінде құр орыслар қалған, білмеселерді көшіргендер ноғай тіліне. Үйретеділер, білгілері келеді. Неге десе, әдет жол келеді оман бірге. Сөзіңмен. Ойында сонда, ерлауда сонда, өзіңдің қайт жүріспе керегінде сонда. Болған затты, мен өзім бек сүйемін. Өзім тілімді, қайғадыр бергеменді, ноғай тілін. Біледілер, ата-аналарда біледілер, оқушыларда біледілер. Айтпай керек, бен оқытқан балаларымның ата-аналары бек ярдам еткендер. Отырсын, білсін, өзлері келіп сорап, қайтып язылады, кешке табатын шаң соғып, деп пе, үшін өткеміз бе. Үйісін бірге еткесін. Үйісінді бірге етсен, оларға дару, олар да біледілер, балалар да біледілер. Сенің ойыңша, әлігі заманға келесілі оқытушы қайдай болма керекті? Сөйлегі заманда яшау бірді тұрмайды, алдыға барады. Оқытушы қайдай болған алдыңғы заманда. Сондай оқытушы сөйледі. Біз айтамыз, сондай оқытушылар. Біз өзіміздің оқытушыларымыз не білемізді? Не десе олар бізге янын беріп, басымыздан сыйпап, керек ерде бақырып, керек ерде түзетіп, бізді орынға салып. Менің бірінші оқытушым Карасова Нина Хусиновна. Арасында звәнт етіп оны айтамыз. Міне, Нина Хусиновна, үйіктім сізге, сіздің оқытушыңыз, міне болған директор школда деп әші, соны звәнт етіп айтамыз, сау бол айтамыз. Оны мұтпа керекті ол оқытқан. Бір затты ауысқа жоқ, ауысқан бірде тұрмайды деп айтатаным. Оқы бірде тұрмайды, не десе инновационного. Көп көлем. Бек көп. Инновационного. Күн сайын бірерді оқыма керек. Бір затты білмей керек. Өзің айтқандай конкурста бар.
конкурсларда да бармаа керек. Балдар бир жака чыгармага да керек. Ар бир базарда мине базар болот. Адамдар үйлөрүндө отурса, менин окутуучуларым базар күндө өзүнүн заманын санаспайлар. Балларын алып барадылар. Мине мында ашылган бизде калада Черкесскте центр дополнительного образования. Онда алып барадылар. Ондан барадылар бирге киного. Ондан барадылар бирге кыдырмага. Экинчи авасы деген со. Сол алдыңлардай болуп, олар солай жашоон сорго берип, солар менен бирге жүрөдүлөр. Менин окутуучуларым мине айтасыз, мактайды өзүнүн окутуучуларын деп мактагандайлар. Мактагандайлар ар кимди. Балдар каякка барса, сор орман бирге. Балдар тилеп барыңызда, на базарда барыңызда деп айтсалар, сорго ээ деп айта алмайлар. Сау бол, Радима, келгенинге, хабарласканынга. Мине жылдын соңу келатыр, Карагыс айы айтыбыздык, элбетте окуу жылга кутулгачы менен бирге сег заман бар. Кене болсо да мине жаңы жылда сизге жетимиштер сагынамын, мураттарыңыз толган сагынамын. Окутуучуга эң баалы деп айтылады, эм саналады. Ол окуучуларынын, тербиялоочуларынын жетимиштери соларга сүйүнүп солармен бірге ясарғаныңыз сағынамын. Саға, Радима, өзіңге міне еңіл болмансың де, тек етімсілер. Сау болыңыз. Өміріңіз ұзақ болсын шақырғаныңызға. Сау бол, Радима. Ауырмаңыз, сызламаңыз. Құры игілік болсын болғанда, қауға болмасын. Тура айтасын. А біздің теле қараушыларының есіне мен салама. Бұл бізде қонақта Еркін Шахар поселогының жетекшісі, орта мектебінің жетекшісі Радима Канглиева. Сонымен Балия Мағат, мен сізбен аманласамын. Хайырлы жұма болсын. Яхшылықпен қалыңыз.